Trigonometriden 20 isip aylar men birlerin isipte toplamasının nömrü 2. isibi. Kubitindeki türlendir. Sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat bette. İsiptin şartı. Kubitindeki türlendir. Sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat bette. Şişuı. Aldımen isiptin birliğin razı balamız. Содан кейін синус квадрат альфаға және косинус квадрат беттіға дәрежені төмендету формулаларын қолданамыз. Синус квадрат болғанда формулада алымында косинус 2 альфаның алдында минус болады. Косинус квадрат болғанда косинус 2 беттің алдында таңба плюс болады. Сонымен біз берілген айырманы дәрежені төмендету формулаларын қолданып соңғы түрде жазып алдық. Әрі қарай ортақ бөлімге келтіру арқылы біз мұна түрдегі өрнек аламыз. Ортақ көбейткіш минус 2-ден 1-ді жақшаның алдына шығарып, мұна түрдегі өрнек аламыз. Әрі қарай жақшаның ішіндегі өрнек үшін косинустардың қосындысының формуласын қолданамыз. Косинустардың қосындысы тең болады. 2 көбейтілген жарты қосындының косинусы көбейтілген жарты айырманың косинусы. Соңғы алынған өрнекте біз қазір аргументтерін есептейміз. Әрбір аргументте ортақ көбейтілген 2-ні жақшаның алдына шығарып жіберіп, алымындағы 2 мен бөліміндегі 2-лерді қысқартамыз. Сонда мына алдындағы минус тұра береді. Алымындағы мына 2 мен бөліміндегі 2 қысқарады. Аргументтеріндегі 2 мен бөліміндегі 2 қысқартатын болсақ, бізде косинус альфа плюс бетті көбейтілген косинус альфа минус бетті түріндегі көбейтінді шығады. Сонымен біз берілген өрнекті, дәлірек айтқанда айырманы көбейтіндіге түрлендірдік. Бұл жерде біз дәрежені төмендету формуларын қолдандық және косинустардың қосындысының формуласын қолдандық. Сонымен есептің жауабы минус косинус альфа плюс бетті көбейтілген косинус альфа минус бетті. Есеп толығымен шығарылды. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Тригонометрияға 20 есеп айларымен берілетін есептер топтамасының 2-ші есебін толығымен талдадық. Бұдан әріде тағы 48 есеп талданатын болады. Сондықтан каналды қадағалап, ұсыныс пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше.